13 жылдан кейін ашылған қылмыс. Шығыс Қазақстан облысында 35 жастағы келіншекті буындырып өлтірген күдікті ұсталды. Полицейлер 51 жастағы азаматшаны Риддер қаласында қолға түсірген. Ауыр қылмыс 2008 жылдың сәуір айында болған. Аягөз Қарағанды тас жолының бойынан 35 жастағы келіншектің мәйіті табылған еді. Бірақ күдікті сол күйі ұстатпай кеткен. Араға 13 жыл салып ол осы қылмысқа қатысы бар деген күдікпен 51 жастағы әйел ұсталды. Ол кінәсін толық мойындады, тіпті марқұмды пальтоның белбеуімен буындырып өлтіргенін де айтып беріпті. Мұндай ауыр қылмысқа баруына қызғаныш себеп болған. Күдікті сот санкциясымен қамауға алынды. Оған қатысты сотқа дейінге тергеу жалғасуда. Және егер ол кінәлі деп танылса, оған 20 жыл дейін жаза немесе өмір бойы бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалуы мүмкін.